olimpiada bitta bu sportchilarimizni 8 ta odam yoki 5 ta oltin medal yutgan odamni yutug'i emas. У юрдеги болельщиклары мыз, хазыр TikTok, Instagram, весь мировой интернет кормақты болельщиклары мызы даже. Яда біз Өзбекстан байрағыны алып, доппыланы киіп, дағыра дымбылбылан, қошуыла айты бүргенні хамы бүтін дүнияны TikTok анақаларыда, страницаларыда бұ айланы бүріпті. Хазыр ұшылы Өзбекстанны білішмақты даже, байрағы қанақалегіні, ұлы қанақа спортта ютшуатканны білішуаты. Бұл нафақат туризмге, бізден экономикамызге, спортке қан бүтін дүнияны етібарының жалп қылшанық. Яңы-яңы инвестициялар, хақаттан ұшы мүлейлігімізі көрсәттіш, допыларымыз мүлейлік, ұларға қызық шуы қатады. Бұл хақаттан жүдейім қаттан арсы болды. Лично танышмасыма, лекін бізден тайквондо бойынша бірінші орын алған Ұлығбек Рашитов бізден коллегамызды қарындашы екен, шу қақыда бүгін ерталап гәпіріп берділі. Ұлы 19-18 яшыды, бірінші мәлті қазір 22 яшыды, қанықанге 2 мәлті олимпиада чемпионы болыш қақыда танышымыз ұшы тұлып ташып гәпіріп келділі бізден қарындашымыз. Ұшы үткені, бұтын ойлави тамаша қылышкеніні, ұшы яшлігіден таланты екенілігіні айты бұтыштыма. Ұшы лишіні тәне деген адам бүгін ерталап, емін ұшы қақыда бізді сұхбат болды. Албатта күтөдік. Бұты жол емес, оны күйінмам күтген. Өзбекстан күті. Тасуратла қандай? Тасуратла қуанчымызға хамма шерек болды. Рахмат, бұтын Өзбекстан шерек болды. Бұтын Самарқан? Бұтын Самарқан, бұтын Ташкент, бұтын Өзбекстан. Махалла дошлар, юрт дошлар құрсамыз бізді. Қуанчымызға хамма шерек болды. Құлап қуатлашты, рахмат. Албатта, нема дейді? Құчықлық күті олсам керек деп ойлаймын. Құлаңыш көз яшыларын. Албат, бірінші қызымға деген рахмат қызым. Шындай қыз тәрбиелегенімге, шындай қыз, нема дейді, бүтін Өзбекстан байрағын үксекке көтергені рахмат деймін. Сақырланамын. Албат, отаналарға айтамын, айнысы отаналарға, нема дейді, спортке берішсін, ұқтыдары, нема дейді, ашылмаген қырылары ашыла, албатты. Хар бір қызда, хар бір айылда дияра бардым. Оны ашылыш керек, яғни нема дейді, ашылмен қырыларыны көмекләшіш керек ашышке. Шында әлбәтті Өзбекстан бар, яна да үксекке көттарды. Бүтін дүния ол қалады. Құрашқа чыққандайым, оны аяжан, мен құрашқа чыққайыпқан қалас өзінат, мен татамидамын. Әлбәтті менге дуа қылыңыздар, деді. Рахмат қызым, сенге дуа қылыман. Әлбәтті бірінші үн, менге алтын керек деп дәдәсі құрсан болып айтқан еді. Құрсан болып рахмат, бізді табриклерді рахмат, біз шыншалар құрсамыз деп, еңіліп тәрің әлбәтті бұғымды медалы. Яғни құда рахматлы бұғысы бар еді, құр тұрмыш ұрпағымды оналар еді, 6 яшыдан бергенлер. Нема дейді, өзінанылары дейім, репортажлары дейім, нема дейді, интервьюлары дейім, бұл медал бұғымдікі дейді. Мен құрсамын. Бұғысыны ниетларын амалға ашырды. Бұл сіздің медалыңыз бұл жөн деп құрсам болды. Екінші бұғысы ем келген шерді еңіліп отырып қазір, еңіліп отырып. Рахмат, бүтін юртташымызлар еңіліп отырып, рахмат. Енді ең асасы мұқтарым президентімізге рахмат, үшіндей шарайтлар ереткеніге, үшіндей қызларыны, нема дейді, үшінгеніге, құлап құлағаныге рахмат, кейін Ташкент хакіміге рахмат, Қоразым хакіміге рахмат, әлбәтті құдаларымге рахмат, сау бұлышсын. Құлы қуатлашты, керек емес, үндей-бүндей деймәді, рахмет деймін шыларға. Кейін өзімізді Самарқан хакіміге, Пазарғам хакіміге, кейін вице-президентіміз Отабек Умаровке, Азбек Камиловке ем рахмет дейтемін, бүтін дүниеге рахмет дейтемін. Құрсамын, хатта ке Япониядан табриклашты, хатта ке Франциядан табриклашты, рахмет. Сау болышсын. Рахмет, рахмет.
Рахмат. Албатта, оналарга нима дейди, маслахатын беришсин. Қолдап-қуатлаш сапарлар. Ҳа, қолдап-қуатласын, албатта натижага эришади. Ютуқлари бар давом болсин. Аллоҳим, аллоҳим. Албатта, ҳозир мана саноқли вақтдан кейин, соатдан кейин фарзанди мана Франсиядан Париж шаҳридан қурқул билан маҳз 6 медаллар билан Ўзбекистонга келади. Йориқ юз билан Аллоҳим шукрлар етказганига шукр қиламиз. Мана фарзандимни оқасдан шунча қувончим чексиз, жуда ҳам бахтиёр онаман. Faxrlanib ketyapman shunday farzandim borligidan. Bahodirjon, yana medallari safiga yana Olimpiya o'yinlari ikkinchi oltin medalini ham qo'shib qo'ydi. O'zi xohlagandek, oxirgi Olimpiada o'yinlari medalini qo'shib va havaskor boksdagi faoliyatini ham yakunladi. Endi bor professional boksda o'z faoliyatini boshlaydi. O'shanda xudo xolasa professional boksdagi kamarlarini ham, jahon chempionligini ham o'zini zarhab xalqlar bilan tarixga yozib qo'yadi degan umiddaman. Albatta, farzand tarbiyasida ota-onaning roli juda muhim deb o'ylayman. Chunki uydagi ko'proq onani rolini muhim deb o'ylayman. Chunki farzandini kun bo'yi uyda qiladigan ishlarini, maktabda yurishlari, mana shu sportda yurishlarini nazoratga oladigan ko'proq ona hisoblanadi. Farzandlarga qattiq qo'llik bilan o'sha yomon yo'ldan yurmasligi, to'g'ri yo'ldan yurishi, to'g'ri so'z bo'lishini o'qitirib, halol qilib tarbiyaladim. Allohga beradan shukr. O'sha shunday hozir farzandim halol, mehnatsevar, mehribon, vatanni sevadigan inson bo'lib yetishdi. Albatta kutgandim. Men o'g'limga ishonardim. O'sha oxirgi 1-2 soat qolganda jangida o'g'liga gaplashib, duo qiling onajon deganida, o'g'lim senga ishonaman. Albatta yutasan. Orqaga yo'l yo'q. Chekinma. O'sha yutgan bolalar qatori medallar saniki deb dalda berdi. На этих Олимпийских играх, когда мы следили за всеми событиями, было сложно, в принципе, кого-то отдельно отметить, на самом деле. А если так посмотреть, конечно же, это первый герой, это двукратные чемпионы Олимпийских игр, это и Бахадыр Джалолов, это и наш тайквандист Улугбек Рашитов и Хасанбой Дусманов. Вот, их можно прямо явно отметить, они молодцы, потому что мало кому удается, на самом деле, дважды выигрывать Олимпийские игры на таком уровне. Несомненно, потому что эти Олимпийские игры на самом деле показывают то, насколько хорошо сейчас развивается Олимпийская школа, Олимпийский резерв, так как со стороны государства, правительства и президента, в частности, уделяется огромное внимание данному направлению. И это говорит о том, что есть вся инфраструктура, необходимая для того, чтобы люди ходили на спортивные кружки и так далее. Ну, понятное дело, не все могут стать олимпийскими чемпионами, но, по крайней мере, это говорит о том, что люди сейчас больше интересуются спортом, и многие из них хотят тоже, так же, как и свои кумиры, стать олимпийскими чемпионами. Для Узбекистана, как показала практика, вот то, что состоялось, ничто не делает знаменитую страну, как спорт в целом. Как только мы начали выигрывать, как только мы начали получать золотые медали, о нас стали говорить, о нас стали писать разные СМИ. Допустим, та же самая ситуация, сенсация с Кильдьёровой и Утаабе, как они на Япона она положила, да? И в целом, можно сказать, множество таких примеров. Это и наши, вот по поводу бокса помогли нашим кыргызам-братьям. То есть это в целом поднимает имидж страны на международной арене. И это не раз было доказано. И в этот раз мы тоже увидели, что таким образом можно хорошенько набрать рейтинг.
Бокста менге эң көп якадыган Бахадыр Жалалов саналады. Хазыргы пайтта 2 кара олимпиада чемпиону, жахан чемпионы болып келмокта. Ва бундан бүтүн Өзбекстан фахрланса арзыйды. Албатта Өзбекстанда спортка көпрөк хазыргы күндө жүдө күчлү шарттар жаратып берилген спорт үчүн яраша орун дүйнөдө өз орунларын алып келмокта ва бундан фахрланабыз, биз хурсан болабыз ар дайым. Яна хозирги мени көрүп турганыз, бүтүн Өзбекстан мына яңгы Өзбекстан каһарманларыны десек болот. Дүйнөдө тарыхый натыйжаларды колго киритип келдим. Мен дзюдо боюнча кам айтышым мүмкүн Диёра Келдиёр ва va qolaversa men boks bo'yicha 7 vazn toifasida 5 ta 6 medalni qo'lga kiritganmiz. Bu tahsinga sazovor hisoblanadi. Albatta, buni hammasini orqasida yurtboshimizni bizga mana shu sportchilarimizga yaratib bergan sharoitlari turibdi deb o'ylayman. Albatta, sportchilarimiz hammaga yosh sportchilarga yetishib chiqayotgan sportchilarga motivatsiya ham beradi bu sportchilar, ya'ni o'zidan keyingi ukalari o'zidan keyingi yosh avlodlarni tarbiyalashda aynan katta bir kuch-quvvat beradi mana shunaqa yutuqlarga erishish. Avvalambor yurt boshimizning shunday e'tibor qaratayotganlari, ya'ni sportsmenlarga e'tibor qaratayotganlari, ya'ni har bitta medal olgan insonlar bilan olimpiadada turib, telefon qilib gaplashib, yo bo'lmasa boshqa mas'ul xodimlar ham o'zlarini e'tibor berayotganligi, bizga imkoniyat berayotganligi, bizga bu juda katta motivatsiya. Faqat bu imkoniyatlardan biz to'g'ri foydalanib, nasib bo'lsa, bizlar ham yosh avlod ham niyat qilib qo'ydikki, keyingi olimpiadalarda nasib bo'lsa, litsenziyalarni olib, olimpiadalarda yurtimiz bayrog'ini balandlarga ko'tarishni biz niyat qilib qo'ydik.